Майғап. Ұйқыдан көзімді ашқанда көретінім көкжиекті көлбеп тұратын сала-сала жоталар. Ауыл маңындағы қарғандар өте биік болып өсетін. Арасынан жайылған ірі қара малдар көрінбейтін. Көп жерлерде болсам да, ондай биік қарғандарды еш жерден көрмеппін. Гүлдеген кезді көрсең ғой, қарағанды қырдың акация істер едім. Бұл менің Майғап шағай ауылым. Біз оны Майғап дейтінбіз. Майғап кедендік шекара бекеті болғандықтан, Қытайдан бері қайтқан қазақтар карантиндік тексеруден өтеді. Біз қандас бауырлармен ойнауға баратынбыз. Олар ұлттық үлгімен киінетін, ши барқыттан өрнектеліп тігілген киімдері қазақы салт дәстүріміздің нышаны айқындалып тұратын. Олардың сөз саптау нақышы бізге ала бөтендеу, басқалаушы болып көрінетін. Дегенмен ойынымыз тәтті, кешке дейін асық ойнап жүретінбіз. Бірінші сыныпқа да осы Майғапта бардық. Ауылда 5 жылдық мектеп болатын. Біз Кәрім деген мұғалімнен оқыдық. Ол кісі соғысқа қатысқан, бетінде майданнан алған жарақат тыртығы бар қатал кісі еді. Біздің қорқатынымыз сондай, көшеде көзіне түспеуге тырысатынбыз. Бірақ әріпті осы ағамыздың арқасында таныдық. Қаламды осы ағамыздың әдісімен ұстаймыз. Екінші сыныпта мектептің кітапханасын аяқтап, Достық газетінің жылдарымен жиналған подшивкаларын сабақтан қалып, кешке дейін майшам жағып оқитынбыз. Оқушының қоғамы, оның мектебі дегендей, біздің білімнің бастауы осы газеттердегі мақалаларда болатын. Бала кезде қиялым ғой, Достықты оқып отырып, тілші болуды армандаушы едік. Қазір міне, болашақтағы көзқараспен қарап отырсақ, менің шығармашылық өнерге деген сүйіспеншілігімді қалыптастырған мектеп пен мұғалім екен. 1966 жылы жұт болды. Қарашада қалың қар түсіп, қыстан жайылыммен шығатын малдар ашықты. Совхоз басшылығы Теріскейдегі табындарды Қабырғаталға көшірді. Менің ағаларым Мұхамедбек пен Әнуарбек баққан бір табын қой Қараталдың маңындағы Ақсу деген қыстауға жіберілетін болды. Мен негізі Мұхамедбектің тұңғышымын. Әнуарбек оның інісі. Қазақ салт дәстүрді білесіздер. Мені бала кезімде атамыз Өскенбай бауырына тартып, өз балаларын сенің ағаларың деп өсірді. Сөйтіп біз үлкен аға және кіші аға деп атап кеттік. Қысқы каникул өтіп, сабақ басталған уақыт. Мектептен келсем, үйдің ауласында жүк машинасы тұр. Апам абыр-сабыр, көрпе жастық, алаша, киіз құрақтарын теңетіп буып түйіп жатыр екен. Мен жай түсіндім. Алдында бір әңгіме болып жүретін. Шынымды айтсам, төбемнен жай түскендей болды. Қараталға көшеміз, үлкен ағаң үй алып қойыпты бізге. Барып от жақпасақ суып кетеді деді апам. Неге бәрі аяқ асты деп бұрқылдап жүрдім. Мынау қақаған қыста Қараталға көшуге менің зауқым мүлде жоқ еді. Мен бір зорлықпен айдауға кеткен адамның күйін кештім. Ауыл кемпірлері келіп апаммен, ал достарымыз менімен қоштасып жатты. Апам көзіне жас алды. Машина қара жолға шыға бере, мен де жылап жібердім. Көлікті өкпелеп, апама еркелей талай жылағаным есімде. Мектеп жанынан өте бере, қолқама ащы бір өксік келді, тағы жыладым. Апам кеңсеңдемей отыр еді. Кес саусақтарымен бүйірімнен нұқып қалды. Кіндік қан тамған жерді қимай, балалық аңғал балған көңілімен шынайы жылауым еді бұл. Кейін енді ойлап қарасам, күлкі екі ауылдың ортасы 25 шақырым ғана екен ғой. Бала кезде қайдан білгем оны. Мәңгі келмейтіндей болып көрінді ғой. Балалық Майқапқа қазір де барғым келеді. Әттең, Майқап бұрынғыдай емес қазір.
Бұл әңгіме Құрман ағамыздың естеліктерінің негізінде жазылған, жүректен шыққан. Сол кезде ағамызбен замандас болған Зайсан өңіріне қарасты Майғаптың, Қараталдың, Қабырғаталдың, Ақсудың адамдарына арналады.